Сүндетке отырғызу ислам дініндегі маңызды сүннеттердің бірі. Бұл дәстүр мұсылман баласының рухани және физикалық тазалығын білдіреді. Қазақ халқы бұл рәсімді ғасырлар бойы ерекше құрметпен орындап келген. Пайғамбарымыз Мұхаммед салаллаху алейхи ва саллям 5 нәрсе фитраттан сүндетке отыру деп айтқан. Бухари, Муслим хадистері. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша, сүндетке отырғызу жұқпалы аурулардың алдын алуға көмектеседі. Сонымен қатар жеке гигиенаны сақтауды жеңілдетеді. Қазақ халқында сүндет той үлкен қуаныш. Бұл баланың азаматтық өмірге жасаған алғашқы қадамы деп саналған. Бұл рәсім баланың жасына сай, ата-ананың мейірімімен және дәрігер бақылауымен жасалуы тиіс. Сүндетке отырғызу, сүннетке адалдық, тазалық пен денсаулықтың кепілі.